Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Назарларыңызға 13-ші дәріс магнитиктердегі магнит өрісі. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар вакуумдағы магнит өрісі векторының циркуляциясы туралы теорема, соленоидтағы және тороидтағы магнит өрісі, магнит индукциясы векторының ағыны, вакуумдағы магнит өрісі үшін Гаусс теоремасы. Өткізгішті және тоғы бар контурды магнит өрісінде орналастыру кезінде жасалатын жұмыс. Электростатикалық өріс кернеулігі векторының циркуляциясына ұқсас, магнит индукциясы векторының циркуляциясында енгізеді. L тұйық контурдағы V магнит индукциясы векторының циркуляциясы деп осы контур бойынша алынған төмендегідей интегралмен анықталатын өрнекті атайды. Яғни тұйық интеграл бойынша VDL векторы тең VLDL тұйық интеграл бойынша. Мұндағы DL векторы деп отырған контурдың орау бағытымен бағытталған контур элементінің ұзындығын береді. VL V косинус альфаға тең, яғни контурға жанама бойымен бағытталған V векторының құраушысы. Магнит өрісі үшін тоғыз заңы немесе магнит индукция векторының циркуляциясы туралы теорема былай тұжырымдалады. Кез келген тұйық контур бойынша алынған V векторының циркуляциясы μ0 магниттік тұрақтысының сол контурды қамтитын тоқтардың алгебралық қосындысының көбейтіндісіне тең. Яғни формуласы төмендегідей жазылады. Мұндағы N кез келген L контурды қамтитын тоғы бар өткізгіштердің саны, әрбір тоқ контурды неше рет қамтыса, сонша рет есептеледі. Контурды орау бағыты онымен оң бұрғы ережесін бұрайтын тоқтарды оң деп, ал қарама қарсы бағыттағы тоқ теріс деп есептеледі. V векторының циркуляциясы туралы теореманы қолданып, соленоидтың ішіндегі магнит индукциясын есептейді. Яғни спираль түрінде оралған, оқшауланған тоғы бар өткізгіш соленоид деп аталады. N орамы бар, ұзындығы L болатын, яғни бойымен I ток ағатын соленоидты қарастырайық бірінші суреттегідей. Мұнда соленоидтың ұзындығын оның орамының дарының диаметрінен өте үлкен деп есептейміз. Яғни соленоидты қарастырылып отырған соленоид шексіз ұзын деп есептелінеді. Соленоидтың магнит өрісін эксперименттік зерттеулер көрсеткендей, оның ішіндегі өріс біртекті, ал сыртында біртекті емес және өте әлсіз. Жуықтап алғанда шексіз ұзын соленоидтың магнит өрісі толығымен оның ішінде жинақталған, ал оның сыртындағы өрісті ескермеуге болады. V магнит индукциясын табу үшін суретте көрсетілгенде A, V, C, D, A тұйық контурын таңдап аламыз. A, V, C, D, A тұйық контурдағы N орамды қамтитын F векторының циркуляциясын төмендегідей жазамыз. Яғни μ0 N E бар. Вакуумдегі шексіз ұзын соленоидтың ішіндегі магнит индукциясы төмендегі формуламен өрнектеледі. μ0 көбейтілген N көбейтілген N бөлінген L. Жалпы соленоидтан басқа практикада тороидтың да магнит өрісін есептеу маңызды болып саналады. Тор формалы өзекшеге оралған сақина тәрізді тоғы бар орам катушка тороид деп аталады. Суреттен көріп отырғандарыңыздай. Тороидтан тыс жерде магнит өрісі жоқ, ал тороидтың ішіндегі магнит өрісі біртекті деп есептеледі. Симметрияға сәйкес магнит индукциясының сызықтары центрлері тороидтың осінде орналасқан шеңбердің бойында жатады.
контур ретінде радиусы R шеңберді аламыз. В векторының циркуляциясы туралы теорема бойынша 2πRV тең μ0ni. Осыдан вакуумдағы тороидтың ішіндегі магниттің индукциясы төмендегі өрнекпен өрнектеледі. Мұндағы N үлкен тороидтың орам саны. Егер контур тороидтың сыртында болса, онда ол тоқтарды қамтымайды және 0-ге тең болады. Бұл тороидтың сыртында өріс болмайтындығын көрсетеді. ТС ауданынан өтетін магнит индукция векторының ағыны деп төмендегі өрнекпен анықталатын скаляр шаман айтады. Яғни F пен белгілейді ағын, магниттік ағын. Яғни мұндағы VN V косинус альфаға тең, яғни V векторының ТС ауданға түсірілген N нормаль бағытындағы проекциясы. Альфа деп отырғанымыз N және V векторлары арасындағы бұрыш. Яғни V векторының ағыны косинус альфаның таңбасына байланысты оң да терісі де болуы мүмкін. В векторының ағынын бойымен тоқ жүріп тұрған контурмен байланыстырады. Контурға түсірілген оң бағыттағы нормаль оң бұрғы ережесімен анықталатын тоқтың бағытына байланысты. Сондықтан тоғы бар контурдың өзімен шектелген бетте пайда болатын магнит ағыны әрқашанда оң болады. Кез келген S арқылы, S бет арқылы өтетін магнит индукциясы векторының ағынын төмендегідей жазаламыз. Яғни бір текті өріс және V векторына перпендикуляр орналасқан жазық бет үшін магнит өрісінің ағыны V көбейтілген S-ке тең. Яғни магнит индукция векторы мен ауданның көбейтіндісін береді. Яғни осы формула магнит ағынының өлшем бірлігі Вебер екендігі анықталады. Яғни бір Вебер дегеніміз индукциясы 1 Тесла болатын, 1 текті магнит өрісіне перпендикуляр орналасқан 1 метр квадрат жазық беттен өтетін магнит ағынын атайды. Магнит ағыны үшін Гаусс теоремасын былай түсіндіреді. Кез келген тұйық бет арқылы өтетін магнит индукциясы векторының ағыны 0-ге тең. Бұл теорема магниттік зарядтардың жоқ екендігін және магниттік индукция сызықтары еш жерден басталмайтын және еш жерде аяқталмайтын тұйық сызық екендігін көрсетеді. Сонымен V және E векторларының ағыны үшін тұйық бет арқылы құйынды және потенциалды өрістерде әртүрлі өрнектер алынады. Әрі қарай магнит өрісінде тоғы бар өткізгіштің жасайтын жұмысын қарастырайық. Магнит өрісінде тоғы бар өткізгішке ампер заңымен анықталатын күштер әсер етеді. Егер өткізгіш бекітілмеген, мысалға контурдың бір жағы жылжымалы поршен түрінде болса, яғни суреттегідей, онда ампер күшінің әсерінен ол магнит өрісінде жұмыс орын ауыстырады. Олай болса, магнит өрісі тоғы бар өткізгішті орналастыру жұмысын жасайды. Яғни төмендегі үшінші суреттен көретіндеріңізде DX аралыққа жылжу кезінде жұмыс жасайды тоғы бар өткізгіш. Орналастыру жұмысын анықтау үшін ұзындығы L, бойынан I тоғы өтетін. Бір текті сыртқы магнит өрісіне орналастырылған өткізгішті қарастырайық. Бағыты сол қол ережесімен, ал мәні ампер күшімен анықталатын күш мынаған тең I, B, L. Осы күштің әсерінен өткізгіш өзіне өзі параллел бірінші орыннан екінші орынға DX аралыққа жылжиды. Магнит өрісінің жасайтын жұмысы осы кездегі DA элементар жұмыс, яғни FDX, F күштің орнына біз
и L және F векторларының векторлық көбейтіндісі деп жазатын болса, яғни бұдан и L dx шығады. L dx бізде ds ауданды береді. Бұдан V ds-іміз df магнит ағынын береді. Яғни сонда DA элементар жұмыс и DF-ға тең болып тұр. Мұндағы DS деп отырғанымыз өткізгіштің магнитудасына қозғалыс кезінде қиып өткен ауданы, DF осы ауданды тесіп өтетін магнит индукция векторының ағынын көрсетеді. Яғни тоғы бар өткізгіштің магнитудасына тасымалдау кезінде жасалынған жұмыс тоқ күшімен қозғалыстағы өткізгіш қиып өткен магнит ағынының көбейтіндісіне тең болып тұр. Алынған формула V векторының еркін алынған бағыты үшінде дұрыс деп есептеледі.